жапонияның сендай қаласында 200 мыңнан астам адамды қауіпсіз жерге шығару туралы кеңес берілді елдің солтүстік шығысындағы нөсер жауының салдарынан су тасқыны орын алуы мүмкін деген қауіп бар бұл туралы рия новости хабарлайды естеріңізге сала кетейік бейсенбі күні осындай тәртіп жапонияның тачиги және ибараки префектураларында болды осы өңірдегі кину өзен арнасынан тасып санаулы секундтар ішінде іргеден оңдаған үйді шайба кеткен шарасыз қалған адамдар көмекті шатырларға шығып күтуге мәжбүр болды 80 тұрғын тағдыры белгісіз бір адам қаза тауып 28-і жараланған жапонияның шығысы мен солтүстік шығысына нөсерлі жауын этау тайфуны салдарынан жауған ибаракиде бір күнде 500 мм миллиметр жауын шашын түскен тәулікке созылған жаңбыр мен салқындыққа қарамастан босқындар македонияның оңтүстік шекарасы гевгелияға келулерін тоқтатпады шекарашыларға мигранттардың қалың легін тоқтату қиындап отыр бұл туралы евроньюс хабарлайды македония билігі шекараны 6000-ға жуық босқын кесіп өтеді деп жоспарлап отыр бір тәуліктің ішінде 2500 мигрант шекарадан өткен олар әрі қарай венгрияға өтіп солтүстікке кетеді мұндай босқындарды қабылдайтын лагерь штаттық тәртіпте жұмыс жасап тұр автобустар екі сағат сайын жүреді кейбіреулері жаяу да кетіп жатыр соңғы үш ішінде македония шекарасы арқылы он мың мигрант өткен деген ақпарат бар олардың жеті мыңнан астамы дүйсенбі күні тіркеуге алынғандар ақш 2016-шы бюджеттік жылы 10 мың сериялық босқанды қабылдайтын болды бұл жөнде ероneюс хабарлайды сирияда 4 жылдан бері болып жатқан азаматтық соғыс салдарынан бұған дейін елдің мың жарым азаматы ақшқа қонсаударуға саударуға рұқсат алған ақ үй баспасөз қатшы Джош эрнесттің айтуынша босқандарға ең тиімді көмек қаржылай көмек осы тұста ол ақш ұйымдарға 4 миллиард доллар айтты ақш та жыл бірінші қазаннан басталады сауд арабиясы германия мемлекетінің аумағында сириялық босқындарға арнап екі жүз мешіт салып беруге ұсыныс жасады сауд арабиясы билігі шетелдерге кеткен босқындардың ислам дінін еркін ұстануына осылай жағдай жасамақ болып шешті деп хабарлайды қазақпарат араб елі құрылыс жұмыстары жөнінде германия билігімен келіссөз жүргізетінін мәлімдеді біріккен ұлттар мәліметі бойынша еуропаға ағылған босқындар легі алдағы 2 жыл ішінде сегіз жүз елу мыңға жуықтауы тиіс сондай ақ босқындардың көбісі германия аумағына орналаса деген болжам Қызмет насыра пайдаланды деген күдікпен тұтқынға алынған қостанайдың бұрынғы әкімі ахметбек ахметжанов 2 ай мерзімде үй қамаққа алынды бұл туралы тенгри ньюс хабарлайды ахметжановқа қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 356-307-ші статьяларының үш төрт бөлімі бойынша айып тағылып отыр бұрынғы әкім сотта өз кінәсін толықтай мойындады сотта ахметжановтың қорғаушысы бұрынғы қала басшысының оң мінездемесін және екі баласының барын ескеруді сұрады сондай ақ прокурор айыпталушы үшін үй қамағын тағайындауды сұрады экс шенеунік екі ай мерзімінде үй қамақ түріндегі бұлтартпау шарасын орындау туралы қаулы шығарғаннан кейін қамаудан босатылды қазақстандық айдын айымбетовты жерде қазғарш өкілдерімен туған ағасы және ұлы қарсалат бұл туралы қазақпарат хабарлайды айта кетей ғарышкерлер ертең таңғы сағат жетіде қазғаның оңтүстік шығысынан 146 шақырым жерге қонады деп күтілуде осыған орай қарағанда союз кемесін күтіп алуға қатысты шаралар пысықталды жезқазған оңірне қонған соң астанаға жол тартады қалғаралық экипажда президент нұрсұлтан күтіп алады елімізге ресей арқылы тауар тасымалдайтын жүзден астам жүк көлігінің қазақстан мен ресей шекарасында тұрғанына бір аптадан асты бұл халықаралық таудың туындауына бастама болып отыр жүк көліктеріне техникадан бастап түрлі азық түліктер тиелген ресей кеденшілері ұстаған барлық жүк қазақстанға тиесілі жүк көліктері кеден бекетінде тұрған әр күн үшін кәсіпкерлер 21000 теңге төлесе уақытша сақтау қоймасына қойған тауарларының әрбір тоннасына 1800 теңге ақы төлеп отыр шекарада туындаған мәселеге қатысты ресей бір тәуліктің ішінде түсінік беруі тиіс бұл туралы кеше қазақстан республикасы инвестиция және даму министрлігінің экономикалық интеграция департаменті директорының орынбасары ержан әбсатов мәлімдеді енді валюта бағамы нарықтағы сұранысқа сай қалыптасатын болады бұл туралы облыстық экономика және бюджетті жоспарлау басқармасы өткізген брифинг барысында айтылды сала мамандарының айтуынша өңіріміздің әлеуметтік экономикалық жағдайы тұрақты жылдың алғашқы 7 айында өндіріс көлемі 539 миллиард теңгеге жеткен республикалық бюджетке салық арқылы түскен қаржы жүз миллиард теңгені құрайды ал облысымыздағы жұмыссыздық деңгейі бес ға тең теміржол маңында адамдардың мазасын алған төрт адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды олар жезөкшелікпен қайыр сұраумен және жүк тасумен айналысқандар қоғамдық тәртіпті бұзушылар вокзал маңында өтіп жатқан 10 күндік шара барысында анықталған қоғамдық тәртіпті бұзғандардан өндірілген айыппұл көлемі 39640 тоғыз мың теңге қыркүйектің жетісінен бері ақтөбе станциясындағы ішкі істер желілік басқармасы қылмыс пен құқық бұзушылықты азайту мақсатында рейд өткізіп жатыр 17-сіне дейін жалғасатын тексеруге елуге жоқ тәртіп сақшысы жұмылдырылған айта кетейік қоғамдық орындарда адамдарды мазалау бабы әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне жаңа жылдан бастап енгізілген болатын 2003-2004 жылдары жер кезегіне тұрған ақтөбеліктерге іздеу жарияланды бүгінге дейін аталған жылдары кезекке қойылған 1200-ден астам тұрғынға жер телімі берілген тағы мыңға жуық кісіні қалалық жер қатынастары бөлімінің мамандары таба алмай жатыр олардың мекен жайлары мен байланыс телефондары өзгеріп кетсе керек дейді бөлім басшысы ұшқын Мұңбаев. 2003 мың жылы жер кезегіне 678 адам тіркелген 286 жүз 10 он сотық жерді алды 2004 мың төртінші жылы 1592 адамның өтініші қабылдан тоғыз 932 тұрғын жер теліміне қол жеткізді ақпараттар легі осы өзге де жаңалықтарды үш блю нүкте нүкте сайтынан оқып біле аласыздар